Астында тағы да адам бар. Жеке меншік үйдегі жарылыстың қатты болғаны сонша екі қабатты ғимараттың қабырғасы опырылып түскен. Апат кезінде мұнда тұрып жатқан екі отбасы мүшелерін қираған қабырғалары басып қалыпты. Соның салдарынан бір азаматша оқиға орнында тіл тартпай кеткен. Оқиға орнына облыс әкімі бір тәуліктің ішінде екінші рет келіпті. Кеше таңертең таңғы сағат 3:55 болған оқиға. Мен бұнда таңғы сағат 5:30 болдым. ЧСП-мен бірге барлық оқиғаның басында барып, өзіміз көрдік. Дер кезінде құтқару көмектерін барлығы көрсетілді. Бүгін таңдарда қалалық комиссия құрылды. Осы комиссияның қорытынысы бүгін кеш таман сағат 6:07 белгілі болды деп отырмыз. Бірақ алдын ала зерттеу бойынша бұл жерде заңсыз қолданылған газдың қондырғыларының кесірінен бұл үйлер тұрғындарды шегіп отыр. Бірақ газ жарылысы болған үйдің иесі Аманбек Сәуірбаев қала әкімдігінің өкілдерін айтқан мәліметпен келіспейді. Оның айтуынша жалға берілген бұл пәтерлерде газ қондырлары заңды түрде дұрыс орнатылған. Барлығы заңды келген, оны жаңа специалмен документті ала келдім. Жаңа қалай кіргенін, қалай неғығандардың бәрі кеше өшеде адамдар айтты, ойбай не дейсің, шлангымен тартып алыпты, ондайымды ол емес. Кәдімгі рұқсат бойынша, облысты газдың рұқсаты бойынша, жаңағы мына архитектураның рұқсаты бойынша, соның барлығы схема арқылы сізілген нәрсе. Ағынан ақталғанмен үйесі газ құбырларының дұрыс орнатылу жөнінде құжатты көрсете алмады. Тек бос сөзбен шектеліп, өзінің кінәсі екенін дәлелдегісі келді ма, тілшілерге барынша өзін ақтап шыққысы келді. Бірақ Қазтрансгаз аймақ компаниясының өкілдері үйесінің сөзін жоққа шығарып, заңсыз орнатылған газ құбырлары қайғылы жағдайдың орын алуына себеп болды дейді. Осы тұрғын үйде газ қондырғысын дұрыс пайдаланбағандықтың арқасынан болып отырған жағдай. Енді оның қай газ құбыр, жаңа газ құбырынан кеткенін, болмасам газ қондырғысының ашық қалып қойғаны басқа да жағдайы, комиссия қазір жұмыс істеп жатыр. Сол комиссия жұмысын істеп болғаннан кейін сіздер қосымша алатын боласыздар. Өздеріңіз көріп тұрғандай қираған ғимарат екі қабатты нысан болған. Қазір мұнда апат салдарынан аяқты басып алып жүру мүмкін емес. Мамандардың сөзінше жарылыс кезінде мұнда екі отбасы болған. Қазір ауыр жағдайда олар ауруханада жатыр. Өрт кезінде құтқарылған 4 азаматқа медициналық көмек көрсетілген. Қазір оның екеуі ауыр халде жансақтау бөлімінде жатыр. Дәрігерлер қолдан келген емді жасап жатырмыз дейді. Өт шалымен күйіп алып келді. Қазір кезде реанимация бөлімшесінде емделіп жатыр. Дене күйінің үлкендігі 65% құрайды. Бірінші, екінші, үшінші дәрежелі күйік. Жалымменен жағдайы ауыр, әрине, сондықтан да реанимация бөлімшесінде ем қабылдап жатыр. Ал жарылыстан аман қалған азаматтарға облыс басшылығы көмек беруді ұйғарды. Енді зардап шеккен отбасыларға мемлекет тарапынан 200 мың теңгеден аса қаржылай көмек беріліп, уақытша баспанамен қамтамасыз етпек. Лаура Нақыпқызы, Амантай Өлбеков, Константин Гавшев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.